Украинаның Донецк облысындағы жарылыс болған шахтада іздеу құтқару операциясы жалғасуда. Соңғы мәлімет бойынша 33 кеншінің жансыз денесі табылған. Олардың жетеуі жердің үстіне шығарылды. Осының алдында 17 адам құрбан болды деп хабарланған болатын. Құтқарушылар қазір үзіліссіз жұмыс істеп жатыр. Тағы 17 тұрғын жарақат алғаны белгілі. Денелері күйіп зардап шеккен олар ауруханаға жеткізілген. Естеріңізге сала кетейік, Донецк шахтасында жарылыс 4 наурыз күні таңертең болған еді. Ол кезде жер астында 200-ден астам адам болған. Алдын ала болжам бойынша қайғылы оқиғаға метан газының сыртқа жайылуы себеп болды.